Қазақстан Халық партиясының өкілдері өңірлердегі үгіт-насихат шараларын жалғастыруда. Олар бұл жолы Шымкенттегі классикалық киімдер фабрикасында болып, еңбек ұжымымен кездесті. Кандидаттар мекеменің өндіріс барысымен бастан аяқ танысып, тігіншілермен тілдесті. Саяси ұйым өкілдері жұмысшыларға сайлау алды бағдарламасын таныстырып, оларды толғандырған сауалдарына жауап берді. Өзге де еңбек ұжымдарымен кездесіп, ұсыныстарын тыңдап, партиямыздың бағдарламасын таныстыруды ары қарай жоспарлап отырмыз.